Атырауда тұрғын үй кешеніне қаражат салған үлескерлер алданып қалған. Жайықтың жағасынан жайлы баспаналы аласыз деп елден миллиондап қаржы жинаған West Construction Service компаниясы ұшты күйлі жоқ боп кеткен. Алданған үлескерлер көшуге кәсіпкердің суретін алып шығып наразылықтарын білдірді. Тұрғын үйге ақша салып, алданып қалдық деген атыраулықтар көшеге құрылыс компаниясы басшысының суретін алып шықты. West Construction Service серіктестігі салмақшы болған тұрғын үй кешені дәл осы жерде, яғни жайықтың жағасында екен. Жиналған жұрттың айтуынша, жайлы баспана туралы сөзді жарнамадан көріпті. Сөйтіп байланысып, кеңсесіне барып, ай сайын миллиондап ақша салып тұрған. Ал қазір сол тұрғын үй кешені салынады деген жер өзге компанияға сатылып кетіпті. Бұның директоры Кенжебай Ризабек. Учитель, учредитель Зурбасов Давид. Бұлар осай жылы комплекс 4 этажы саламыз деп бізге айтты. 2019-дың аяғына қарай береміз деді. Сосын біз деген ай сайын осаған бір, әркім өзінің қаражатына қарайынса ақша салынып отырдық. Біреулер 5 миллион, біреулер 8 миллион, біреу 10 миллион, 20 миллион әртүрлі ақша салынды. Ол үйді көргенде жоқ, салып отқан жер жоқ. Жер жоқ бізге. Біздер қазір жер сатып жіберген басқа компанияға. Біздер білмейміз енді қалай ақшамызды қайтаратын. Мен өзім 20 миллион ақша салдым осы үйге. Құрылыс басталмаған соң күдіктенген үлескерлер қаржы салуды саптаған, бірақ олардың 2 миллионнан бастап 20 миллион теңгеге дейінгі қаражаттары қайтарымсыз қалыпты. Шағымданушылардың айтуынша, құқық қорғау органдары еш әрекетсіз отыр. Ашынған топ полиция департаментіне барып, тергеп тексеруді жеделдетуді талап етті. Полицейлер алаяқтық бойынша іс қозғалғанын, оған заңды баға берілетініне уәде берді. Қазір біз сезіктіміз қашып кетіп, мынан Алматы қаласында ол бойынша қазір қылмыстық бірнеше эпизодтың қылмыстық іс қозғалып, қазірде тергеліп жатыр. Вот оның енді заңды бағасын әлі де болса біз береміз. Оның бәрі анықталғасын іс міндетті түрде сотқа жолданатын болады. Үлескерлердің ендігі үміті қаражаттарын қайтарып алу. Жанат Молдашева, Фархат Тажбаев, Информбюро, Атырау облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.